Сосын қыздар, сендерге бір нәрсе айтайын, вакцина, тестқа жоламаңдар, поликлиникадан шақырып, ана тест істеу керек, мына вакцинаны салу керек дегендерге ешқандай бармаңыздар. Хорошо? Яқта бізде не болып жатыр? Обсуждение болып жатыр. Қазір енді сондай адамдар білмейді бәріне. Осы айтыңыздар, туған туысқандарыңызға вакцина ешқандай салдыртпасын. Адамдарды қыру мәселесі болып жатыр, вакцинаның түбінде жатыр. Адамдарды өлтіру, азайту жер бетінен. Сондайға келе жатырмыз. Так что бала шағаларыңызға бәріне өстіп хабарлаңыздар. Білмейтіндер көп қой енді оны. Сондай приказ шығарды ғой уже біздің төбедегілер. Қалайсыңдар? Мен Нұрмахан, бұл Аптабек. Біз Алматыдамыз. Келе жатырмын жаяу, дәм болсын, дәм болсын, дәм болсын, дәм болсын. Осындай аудиоларға сенетін болдық қазір. Бүкіл жаңалықты WhatsApp-тан білеміз ғой. Оны кім айтты? Ол ақпаратты қайдан алды? Қызықтырмай. Чатқа келді ма? Болды. Улап-шулап тарата береміз. Осыны жан-жаққа ертерек таратайық. Осы нені запись таратыңдар ары бәріне. Мені жыртатыны таратыңдар дейтіні. Өз сондай болады негізі. Шындықты сен ғана білетін сияқтысың да, басқаларға тезірек жеткізгің келеді. Сенің ғана басың соған жетті да, басқаларға айтқан кезде олар вау, сол неге біз ойламағанбыз деп ұру керек. Ұлтқа жаны ашыған адамдардың мынау жібергені табай жан-жаққа таратыңдар. Жарайды, тараттың. Ол жалған ақпарат болып шықса, кім жауапкершілікті мойнына алады? Ешкім. Осықа дейін WhatsApp-тан тараған қай жаңалық шын болып шықты? Жаңалық тарайды, сосын артынан кешірім сұраған видеоларды ғана көріп жүрміз ғой. Осы аудиозаписте айтылған отбасы мүшелерінен, ата-анасынан кешірім сұраймын. Жалған ақпарат таратқаным үшін Қазақстан алдында, бүкіл халық алдында, Арыс қаласының халық алдында кешірім сұраймын. Сол ақпарат, жалған ақпаратты таратқандарым үшін сіздерден кешірім сұраймын. Бұлардың жауабы бір. Жай айта салған ғой. Ертең шын болып қалса, айттым ғой саған деп айту үшін ғана. Өтірік көп, болмай қалды ғой десең, мен айтқан соң тоқтатты да, негіз мені болайын деп тұрған ғой, дей салады. Ассалаумалейкум, жігіттер. Вирус бар ғой. Сол шаш сараздардың, маникюр, педикюр жасайтындардың ойлап тапқаны негізі. 2 ай карантинде шаш тырнағың әбден өсет. Сөйтіп карантин біте сала барлығымыз салондарға қарай жүгіреміз. Солар ақшаны басып қалу үшін ойлап тапқан ғой негізі. Шашы өсіп кеткен, әбіржіп жүрген министр немесе депутат көрдіңдер ма? Жоқ ондайлар. Сондықтан бауырлар, вирусқа сенбеңдер. Шашымызды өз қолымызбен алып тастайық. Әйелдеріңе де айтыңдар, тырнақтарын өздері бояп үйренсін. Осы аудионы таратайық бауырлар. Бізді пайдалануға жол бермейік. Мен осы уақытқа дейін осындай фейк жаңалықтарды кім ойлап табады екен деп бас қатырдым. Күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылдым. Сөйтіп жүріп, әйтеуір таптым. Ол мына жігіт. Отаға қарағаның ба? Отамды, бас қатырып. Сіз антамыз кім қарағаның? Сізге бұл жаңалықтарды кім жеткізеді? Нағашым, өзім алмен нағашым қолына қағам. Жалпы бұл жолға қалай келдіңіз? Не түрткі болды? 22-ші наурызда мен өзім жеке концертімді беремін ғой. Қайрат Нұртас бар, Қайрат Нұртас 2 өлең тартып өткен ғой, мен Қайрат Нұртас шығып жатқан, Қайрат Нұртас тақалар ғой. Автоөткенен десе кездесіп максимум кешеңім Қайрат Нұртас балаларын шақырып, мен яқтан маған айтып, мен балаларын шақырып, қалпамен қалпақарламын. Негізі осындай жаңалықтардың шығуына және адамдардың оған сенуіне себеп бар, жоқ емес. Өйткені қазір біздің үкіметтің репутациясы әйелінің алдында авторитеті түсіп кеткен еркек сияқты. Ол саунаға шынымен жуынуға барса да, оған әйел сенбейді. Ол кәдімгідей кірін езіп тұрып, ысқылап тұрып жуынып келеді, бірақ ешкім сенбейді. Сондықтан менде мынадай ұсыныс бар. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, қазір Қазақстанда телевизор көретіндер саусақпен санарлық. Ондағы жаңалықтарға сенетіндер тіпті жоқтың қасы. Тек WhatsApp-пен келген жаңалыққа сенеміз. Сондықтан менен сізге мынадай ұсыныс. Барлық телеарналар мен радиоларды жабайық. Ресми жаңалықтарды WhatsApp-пен таратайық. 2 адам жетеді. Бір әйел и бір еркек. Жаңалықтарды халыққа солар жеткізіп отырады. Шамамен былай болады. Ассалаумалейкум жігіттер, қалайсыңдар?
Амансыңдар ма? Короче, мынандай жаңалық. Министр бар ғой, Біртанов, денсаулық министрі, сол айтып жатыр. Күзге қарай вирустың екінші толқыны, екінші волнасы келеді дейді. Енді ол нақты қай уақытта кім арқылы келетінін ешкім білмейді. Просто сақтанып жүру керек та. Сақтансаң Құдай сақтайын дейді ғой. Сақтанайықшы, бауырлар. Осы аудионы таратайық. Өзіміз үшін ғой атак, бауырлар. И все, кез келген жаңалық жылдам тарайды және әрбір адамға жетеді. Қаншама ақшаны үнемдейміз. Жо, мен серьезно айтып тұрмын. А то фейк жаңалықтардан ми ашып кетті. Әр адамға жеке-жеке түсіндіре алмайсың. Сол территорияға кіру керек. Осыдан басқа вариант көріп тұрғаным жоқ. Егер сендерде жақсы ұсыныс болса, комментке жазыңдар. Негізі жалған ақпарат таратушылары мен оған сенушілер тек біздің елде ғана емес, бүкіл әлемде бар. Оған мысал ресейлік режиссер Никита Михалков пен телеведущая Виктория Боня. Ұлыбритания мен Нидерландының 5G-дің вышкасын өртегіш тұрғындары. Олардың осылай қуып жатқанын көрген соң, біздікі айналайын екен дейсің бар ғой. Тіпті біреу осы жаңалықтарды пайдаланып 5G-ден қорғайды деп крем сатқан. Понимаете? Крем. И адамдар оны алған. Айналайындар ау, 5G-леріңді өртегенше бізге жіберіңдерші. Ауылда интернет деген атымен жоқ. 5G, 4G былай тұрсын, 3G-дің өзін әрең ұстайсың ғой. Дегенге қуанасың ғой. Негізі 5G ма, 4G ма, 3G ма, олардың вышкаларының бір-бірінен еш айырмашылығы жоқ. Сол бір темір. Одан вирус шығады деп өртеу барып тұрған топастық. Білмеймін мен сендерге не айтам. Құдайға шүкір, қазақтар әлі олай қуып жүрген жоқ. Біздікі пока чип қой, чип уайымдап жүр бізді. Қайырлы күн ата-аналар. Ал мынаға не дейсіңдер? Тоқаевтың келді заңы. Вакцина арқылы бүкіл елге мына чип салайын деп жатыр. Салып жатыр. Негізі мынау чип деген әңгіме шығып, жақсы болды. Қазақтар Билл Гейтс деген адам бар екенін біліп алды. Бірақ мен сендерге бір нәрсе айтайын. Билл Гейтс Қазақстан деген ел бар екенін білмейді ау. Қазақтар чип орнатқысы келе ма, келмей ма, оған бәрібір. Басқа елдің халқына бәрібір. Біз ғой өзімізге сырттан жау тауып алып, Қытайларға өлім тілеп, вирус ең шыққан кезде естеріңде ма? Ойбай, Қытайлар қырылып қалсын. Құдайдың жазасы сендерге деп. А вирус бізге келіп еді? Өтірік қой, ойлап таппа. Политика ғой. Чип орнату үшін істеп отыр деген әңгіме болып кетті. Мына обложканы мен өзім жасадым. Билл Гейтс олай айтқан жоқ. Ойдан шығарылған нәрсе. Жаңа айтқанда оған бәрібір. Бірақ егер Билл Гейтс шынымен чип орнатуды жоспарлаған болса, онда чипті мына министрлерге орнатайықшы. $20 төмен бағасы болса, ЭТП-ға бізге экспорттан кеден баждан тек қана... Енді оны әрине бақылаймыз. Енді... сол. Жоқ, шынымен осыларға чип орнатайықшы. Дұрыстап сөйлеуді үйренсінші. Айналайындар ау, білдей бір министрсіңдер ғой. Неужели екі сөздің басын қосып дұрыстап сөйлеуге болмайды? Айнаға қарап дайындалып келсеңдерші хотя бы. Тоқаев мырза, тағы да сізге обращаться етуге тура келіп тұр. Мына министрлерге бірдеңе істеуге бола ма? Билл Гейтске ма, Илон Маскқа ма ресми өтініш жасайықшы. Қазақстанның министрлеріне чип орнатып берсін. Болжалдаған түсімдер. Министрлік қандай шаралар қолданады? Осы сұраққа комитет төрағасының орынбасары Аскар Жапарков жауап береді. Бұлар не дұрыстап жұмыс істемейді, не дұрыс сөйлей алмайды. Не үшін жүр? Мүмкін олардан бір жақсы грузчик шығатын шығар. Мүмкін көшені күшті сыпыратын шығар. Қолдарынан келетін өздерінің сүйікті ісімен айналыссын. Болмаса чип орнатайық. Дұрыс сөйлеу, дұрыс жұмыс істеу деген программа орнатып қойып, бақылап жүректі. Ал негізі әңгіменің тоқ етері. Чип орнату деген далбаса. Чип орнатып ешкімді бақылай да алмайсың. Кеше ғана Билл Гейтстің өзі жауап берді. Зыбысын шығарған ғой адамдар. Сосын қазір Инстаграм мен Ютубта подписчик жинау үшін популист болып кеткендердің айтқанына сенеді. Рас па, өтірік па деп тексеріп іздену деген жоқ. Анау айтып жатыр ғой. Мынау солай деп жазыпты ғой деп жүре береді. Ең бірінші эпизодта айттым ғой.
factcheck.kz деген сайт бар. Сол жерден кез келген жаңалықты ақпаратты тексеріп алуға болады. Мысалы, вакцина чип жайлы factcheck.kz сайты былай дейді. Вакцина арқылы адам ағзасына енгізілген наночиптерді 5G көмегімен басқаруға бола ма? Болмайды. Наночиптің бірінші кезекте өлшеміне байланысты энергия сыйымдылығы өте аз. Сондай-ақ ол 5G көмегімен сырттан басқаруға болатын радио толқын сигналын қабылдай алмайды. Және осы тақырыпқа байланысты factcheck.kz сайтынан қорытынды пікір. Адам ағзасына чип енгізу мен жалпы адамнан киборг жасау деген жаңалықта құпия да емес. Бұл бір қатар ғалымдар жүргізіп келе жатқан тәжірибе жұмыстары. Ондағы мақсат техника көмегімен адамды жақсарту. Адамды бақылау үшін ұялы телефон чипке қарағанда әлде қайда ыңғайлы құрал. Себебі оның энергия сыйымдылығы көп. Құпия мәліметтерді сақтау тұрғысынан адам денесіне жасырын егілетін наночиптерден емес, дәл осы телефондардан сақтану қажет. Нано вакциналар мен наночиптер екеуі екі түрлі зат. Оларға ортақ нәрсе тек нано префиксі және медицина саласы. Қазіргі замандағы технологиялар наночипті 5G желісінің көмегімен басқаруға мүмкіндік бермейді. Чип уже сенің қолыңдағы телефон. Нейромаркетинг деген дүние бар. Сен WhatsApp'та бірдеңе жазсаң, немесе жаныңдағы адаммен бір тақырыпты сөйлессең, сәлден соң Instagram'да соның жарнамасы шыға келеді. Тексеріп көрсең болады. Құрметті президент Қасым-Жомарт Тоқаев мырза, сізді қайта-қайта мазалағаным үшін кешірім сұраймын. Бірақ тағы да сөйлесу керек болып тұр да. Біз негізі баяғыда дамып кетіп, неше түрлі заттар ойлап тауып күшті болып кететін едік. Просто енді бастайын деп жатқан кезде вирус шығып қалды. Міне кірісейін деп жатқан кезде, оказывается, Қытай жауымыз болып шығады. Ертеңнен бастап жүгірейін десек, чип орнатады деп қорқып жүрміз. Атак бар ғой, біз күшті халықпыз. Просто сондай кедергілер шығып қала береді да. Бүгінге осы, келесі кездескенше. Шетінен бәрі саясаткер бәрі Сіккен әңгіме Follow